Баршаңызға сәлем достар. Бүгін біз осындай кураға қосылған бәліш әзірлейміз. Бұл бәліш өте дәмді және өте жұмсақ болып шығады. Бәліш құрамы видеоның астында жазылып өтті. Сол жерден қарасаңыздар болады. Ең алдымен курагамызды жақсылап жуамыз. Сосын қайнаған ыстық суды құйып, бетін жауып жібітеміз. Курагамыз ыстық суда 15-20 минут тұруы қажет. Сосын суын төгіп, жақсылап құрғатып ап, ет тартқыштан өткіземіз. Қамырға қосылатын ингредиенттердің барлығы бөлме температурасында болуы керек. Үлкенде ыдысымызға жұмыртқаны саламыз. Қантты қосамыз. Қаймақты саламыз. Сосын барлығын біркелкі масса болғанша миксерлейміз. Жібіп тұрған бөлме температурасындағы сары майды қосамыз. Сосын тағы да барлығын миксерлейміз. Ас содасына сірке суын құйып, газ етеміз. Газ етілген соданы қамырымызға түсіреміз. Алдын ала дайындалған біркелкі массамызды ұнға құйып, қамыр илейміз. Қамырымыз өте жұмсақ болып шығады. Қамырды целлофанға салып, тоңазытқышқа 15-20 минутқа қойып қоямыз. Енді ет тартқыштан өткізілген курагамызға қантымызды қосамыз. Қант пен курагамызды жақсылап араластырамыз. Енді қамырымызды екі бөлікке бөлеміз. Бір бөлігіміз шамалы үлкендеу болу керек. Ол бәліштің астына кетеді, ал кішірек қамырмен бәліштің бетін әрлейміз. Қамырымызды төрт бұрышты формада жаямыз. Пергамент төселген противенге қамырымызды орналастырамыз. Шетіндегі артық қамырды кесеміз. Қамырдың бетіне курага салмасын саламыз. Енді салманы қамырдың бетіне біркелкі етіп, тегістеп жағамыз. Кішірек қамырымызды да төрт бұрышты формада жаямыз. Енді қамырымыздан бәліштің бетіне әрлейтін кесінділер жасаймыз. Бәліштің бетін өз қалауыңызша, өз талғамыңызға сай әрлесеңіз болады. Енді дайын болған бәліштің бетін кілегей мен жұмыртқаны сары уызының қосындысымен жағып шығамыз. Бәлішімізді духовкада 170 градуста 35-40 минут пісіреміз. Мінеки достар, бізде өте әдемі және өте дәмді курага қосылған бәліш шықты. қазір кесіп үшін көрсетемін. Видеоны соңына дейін қарағандарыңызға көп рахмет. Сіздермен бірге болған Эрика. Каналыма тіркелуді және қоңыраушаны басуды ұмытпаңыздар. Келесі видео рецептерді жіберіп алмас үшін. Күндеріңіз сәтті өтсін.